Жеңше, бар ғой, Серік ағамды көрдіңіз бе? Өте пысық. Былтыр Алматы, Астанада бір-ақ плов центр бар еді, биыл үш плов центр ашып алыпты ғой. Е, не дейсің? Күшті болып жатыр Жоқ, сен ол. не дейсің енді? Қарасаң, 1085 теңге дейді пловтың. Бір күнде өлдім дегенде 100 адамды есепте, 108 500 ба, оны үш точкаға көбейт. Бұл пловтан ғана түсетін нәрсе. Пловтың қасында шайы бар, майы бар, салаты бар, мынандай неше түрлі тамақтың бәрі. Дұрыс айтасыз, жеңше. Мен де плов центр ашамын қазір, плов центр ашамын мен. Ей, қайда кеттік? Аштым ғой әйтеуір плов центр. Болды, жеңше, уайымдамаңыз. Біз де күніне 180 мыңнан табамыз. Плов центрдің есігін ашып қойдым, болды. Уже ашып қойдың ба? Конечно, оп-оңай. Лестницаға түстім да, барып ашып келдім, болды. Ай, күлкіден езу жимасын, күлкі витамин.